Саламатсыздар ма, құрметті студент жолдастар. Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыздың аты бағалаудың өлшемдік технологиялары. Бұл пән 2015 жылдан бастап біздің 5В010900 математика мамандығына қосылып отыр. Бұл пәнді бастамас бұрын мен сіздерге қысқаша кіріспе баяндап берейін. Келер ұрпақ алдында зор жауапкершілік жүгін арқалап келеміз деген елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сөзі ұстаз қауымына үлкен тапсырыстарды арттырып отыр. Еліміздің болашағы көркейіп, өркениетті елдер қатарына қосылуы бүгінгі ұрпақ бейнесінен көруге болады. Дүниежүзілік озық тәжірибелерге сүйеніп, жаңа типті оқыту, яғни әр баланың табиғи қабілетін дамыту үшін қолайлы жағдайлар жасай отырып, оны жан-жақты дамыту керек. Қазіргі білім беру мазмұны жаңарып, жаңа көзқарас пайда болып, оқытудың жаңа технологиялары өмірге келді. Яғни педагогикалық технология ұғымы іс-әрекетімізге кеңінен еніп қолдануда. Осы 12 жылдық білім беру тұжырымдамасы мен оның білім беру мазмұнын құрастыру және талқылау кезеңдері аяқталу барысында білім алушылардың білім жетістігін бағалау жүйесі анықталып, оны қоғамның зиялы және педагог қауымы қызу талқылауға кірісті. Бұл критериялар бойынша білім алушыларға білім беру тұлғалық іс-әрекеттік үлгі арқылы жүзеге асырылуын көздейтін және тұлғалық іс-әрекеттік білімді толық меңгеруге меңгеру технологиясын қолдануды ұсынады. Осы білімгерлердің білім жетістігін бағалау жүйесінде әдіснамалық және теориялық зерттеулер қарастырылады. Оның сапасы және мағынасы орнықты дидактикалық мүмкіндігін талдап көруді орынды көрдік. Біздің елімізде білім беру жүйесінде жаңартудың жан-жақты ауқымдағы үдерісі жекелей әрекеттік оқытуды іске асыру жолымен сапалы нәтижеге жетуге кепілдік беретін тиімді бағалау жүйесін оқытудың үрдісін енгізуді көздейді. Қазіргі уақыттағы біздің мұғалімдердің алдында тұрған негізгі басты міндет ол жауапты нәрсе бұл білім алушыға сапалы да саналы білім беру, жауапкершілікпен қарау. Оқу үрдісінде білім алушылардың жеке-жеке тұлға ретінде олардың қандай жаңағы неге ынтасы бар білім алушылардың қандай жақтан жан-жақты оның маңызды жақтарын ерекшеліктерін анықтау. Озы ойлы тапқыр жаңағы дарынды балалардың ерекшеліктерін сезімтал пайымды шәкірттердің іскерлігін мүмкіндіктерін ескере отырып сол балаларды бағыт-бағдар беру арқылы олардың ой өрісін дамыту арқылы логикалық ой тастау арқылы әрбір ұстаз өзінің болашақ шәкіртін тәрбиелеу. Бұндай жас ұрпақты біз қалай тәрбиелейміз, оларға қалай жақсы білім бағдар береміз, оларды қалай бағалаймыз, оның жаңағы жас ерекшеліктеріне, мүмкіндіктеріне байланысты балалардың қабілеттіліктерін қалай білеміз. Осыған байланысты міне бағалаудың өлшемдік критериалы деген пән осы мағынаны оқытады. Жаңа заман ағымына сай жас ұрпақты тәрбиелеу мақсатында құрылған пән бұл. Мұндағы күтілетін нәтиже біздің қазіргі қоғам талабына сай әлеуметтік бейімділігі жоғары, мәдениетті, ұлттық тәлім тәрбие алған және алған білім мен біліктілерін өмірде пайдалана алатын жан-жақты дамыған жеке тұлғаны тәрбиелеу біздің басты мақсатымыз. Осы дай ұрпақты тәрбиелеу мақсатындағы қойылған сабақтың міндеті. Енді соның ішіндегі бұл критериалды бағалау. Критериалды бағалау дегеніміз бүгінгі тақырыбымыздың басты мақсаты. Енді мына бірінші слайдқа қарайық. Адамзат табиғатының терең қасиеттерінің бірі адамдардың өз дәрежесінде бағалануына деген құштарлық болып табылады деп жейміз атақты ғалым солай айтқан екен. Енді бұның мағынасын біз қалай түсінеміз? Терең білім алу үшін адамдардың өз дәрежесінде бағалану дегеніміз немене? Қалай түсінуге болады? Не ол өз дәрежесінде? Яғни әр баланың өзінің ынтасына, талантына, өзінің қабылдау деңгейіне байланысты адал бағалау келесі.
осы критериалды бағалау тақырыптың аты. Бұл сабақтың мақсаты. Сабақтың мақсаты не? Сабақтың мақсаты студенттерді бағалауда қолданылатын негізгі критерийлермен таныстыру, олармен жұмыс жасаудың жолдарын көрсету деп білеміз. Олармен қалай жұмыс істейміз? Критерийлер қандай критерийлер бар? Мысалы үшін критериалды бағалау. Жалпы сұрақ туады, критериалды бағалау дегеніміз не? Критериалды бағалау дегеніміз бұл білім берудің мақсаты менен мазмұнына негізделген оқушының оқу танымдық құзырлылығын қалыптастыруда алдын ала белгіленген жетістіктермен салыстыру үлгісі. Яғни жаңағы алдын ала белгіленген белгілі бір ережеге бағылған оқушының салыстыру үлгісі екен. Осы критериалды бағалау енгізудің мақсаты не? Жалпы мектептерде жай жаңағы балдық жүйеменен критериалды бағалаудың мақсаты не дегенімізде мектеп оқыту сапасын жоғарылату. Мектепте оқытудың сапасын жоғарылату, яғни ынталандыру баланы. Мектеп бітірушілердің білімін халықаралық стандарттарға сәйкестендіру. Халықаралық жаңағы стандарттармен сәйкес келуі. Келесі, критериалды бағалау құраушылары қандай болады деген сұрақ туындайды. Критериалды бағалаудың құраушылары критерий арқылы бағалау. Бұлдың мағынасы жасалған жұмыстарды бағалағанда нақты белгілі бір критериалдарды пайдалану. Яғни қандай критериалдар болуы мүмкін? Мысал үшін рубрика дейді, критерийлер дейді, дескрипторлар дейді. Бұлардың қазір әрқайсына жеке-жеке талдау тоқталамыз. Ол рубрика дегеніміз не? Деген сөзге тоқталайық. Рубрикалар ол оқушылар не үшін оқитынын көрсетеді. Яғни бұл берілген пән, біз математика пәнінің болашақ ұстаздарымыз барлығымыз. Математика пәні не үшін керек, оны қай жерлерде қолданамыз. Сол сияқты өзіне өзі бала бұл сабақты тақырыпты оқығанда бұл тақырыптың мазмұны қандай, оның міндеті қандай, оны қай жерде қолданамын деген сияқты жеке-жеке әр пәнға өзіміз рубрика беруіміз керек. Критерийлер. Критерийлер дегеніміз оқушы нені үйрену керектігін байқатады. Бұл өтіп отырған тақырыбымыздан жаңағы математика пәніндегі, мысалы үшін Пифагор теоремасы болатын болса, Пифагор теоремасына нені оқуымыз керек, оның ішінде нені үйренуіміз керек, қалай үйренуіміз керек, соның барлығын жаңағы үйренім байқатады. Дескрипторлар дегеніміз, дескрипторлар оқушы қалай жоғары нәтижеге жете алатындығын көрсетеді. Осы оқыған алған білімін, жаңағы сабақта алған білімін қалай оқыта, қалай жоғарғы нәтижеге жетеді, яғни арғарай қалай дамытады, арғарай оны есептер шару барысында қалай қолдана алады деген сияқты сұрақтарға жауап. Жалпы критериалды бағалау бұл оқушылардың оқу жетістіктерін алдын ала белгілі ұжымдық негізде жасалған білім беру мақсаттары мен нәтижелеріне сай келетін түйінді құзыреттіліктердің қалыптасуына ықпал ететін нақты критерийлермен салыстыру үрдісі дейді. Яғни әр нәрсе белгілі бір белгіленген ережеге байланысты салыстырымды түрде соған жоғары дәрежеде қол жеткізу салыстыру арқылы үйренеді екен. Қайтадан жаңағы рубрика деген сөзге тоқталайық. Бұл рубрика дегеніміз мағынасы айдар тарау деген өтілген тақырып бойынша оқушылар білімін бағалау критерийлер жиынтығы. Яғни тараулар бойынша деген сөз. Ол қандай да бір тақырыпты зерттеу мақсаттарымен анықталады және мазмұндық жағынан сол рубриканы ашатын критерийлермен толықтырылады дейді. Яғни біз математика пәнінен қандай тақырыпты өтіп жатырмыз, оның тақырыбы қандай, ол тақырыпта нені білуіміз керек, нені білуіміз міндетті, нені шешуіміз керек, осыған байланысты қандай есептерді шешуіміз керек, оның өмірмен байланысы қандай деген сияқты әртүрлі зерттеулер жасау арқылы осының рубрикалық несін аша алады екенбіз. Критерийлер. Тағы да жаңағы. Бұл критерийлер дегеніміз оқыту міндеттерімен анықталады. Және оқушылардың жұмыс барысында жасайтын соның нәтижесінде жақсы меңгеруге тиіс әртүрлі іс-әрекеттерінің тізімін құрайды. Жаңағы, яғни оқушы алған білімдерін зерттеу нәтижесі арқылы өтілген формуласын немесе формулаларға есеп шығару. Қазіргі заманда оқушылар формуланы жаттап алу немесе нету, оны жатқа айту міндетті емес, сол көрсетілген өзінің оқыған формуласын қандай есептер шығаруда қолданылады, оны қалай қолданылады, оның тиімді жақтары, оның қысқа басқа нұсқа жолдары сияқты өзінің
ойлау қабілетіне байланысты, әр оқушы өзінің талабына байланысты жауап беру екен. Дескрипторлар. Дескрипторлар дегеніміз оқушының әр критерий бойынша, яғни сатылы түрде, нәтижеге жету деңгейін сипаттайды. Және оны белгілі бір ұпайлармен бағалайды. Әр түрлі балдар қойу арқылы жаңағы оқушының несіне балын жетістік жоғары болған сайын сол критерлер бойынша ұпай да жоғары болады. Яғни бір жаңағы қазір көбінесе жұптық топтық оқытып жатырмыз ғой, жаңа технология бойынша жұптап тоқу сыни тұрғыдан ойлау дейміз. Сол кезде оқушы өзінің неғұрлым өзінің белсенділігін көрсету арқасында бір оқушы мысалы үшін бір есеп шығарған кезде жанында отырған талантты оқушы тағы да бірнеше есеп шығару мүмкін. Сол сияқты оқушының білімін жоғары бағалау жағдайларына жетеміз. Бұл критериалды бағалаудың енді осының айырмашылығы қандай? Баяғы дәстүрлі оқудан, дәстүрлі бағалаудан айырмашылығы қандай дейтін болсақ, бұл дәстүрлі бағалаудан айырмашылығы, яғни басты ерекшелігі мынандай, алдын ала ұсынылған бағалау шкаласы болады онда. Анық, айқын болады, яғни бағаның әділдігі, өзін бағалауға мүмкіндіктің берілуі, яғни оқушы жаңағы барлығы көрініп тұратын болғандықтан, баға міндетті түрде әділ бағаланатын болғандықтан ол өзі осындай қиындығы жоғары есеп, төмен есеп, жаңағы одан да күрделірек есептерді алдын ала дайындап әкелген пәнімізге байланысты оқушыларды бағалап сөйтіп өзіміз жұмыс жасай алады екенбіз. Осындай жағдайларға мүмкіндік береді, осындай ерекшеліктер болады екен. Бұрынғы дәстүрлі әдісте тек қана 4-5-3 деген сияқты балдарменен ол есепті шығарғаны үшін ғана 4 алып, 4 бал қойып, немесе теорияны біліп, есепті білмеген үшін ғана 5 қойып, сондай бағаланатын болса, бұл жерде жан-жақты, бірнеше жақты бағаланады да, оқушының жаңағы өзінің білім деңгейін мейлінше әділ бағалауға мүмкіндік береді. Енді осы критериалды бағалаулардың қандай қағидалары бар? Осыған тоқтала кетсек, бұның қағидалары бағалау мақсаты кім жақсы, кімнің нашар екенін айқындау емес, әркімнің жоғарғы нәтижесіне жетуіне жағдай жасау. Яғни бұл жерде әр адам өзінше жеке тұлға ретінде қалыптастыру түбінде сайып келгенде. Бағалау, жоспарлау, оқыту, бағалау үрдісінің бөлігісі. Яғни бірінші жоспарлау, сосын оқалу, бағалау арқылы осындай этаппен жүзеге асады. Бағалау мен бағаланушы бағалау шарттарын, критерийлерін алдын ала білуі және айқын түсінуі керек. Даму мен жетістіктер туралы нақты ақпарат алу үшін шарттары мен критерийлері алуан түрлі болуы керек. Бағалау үрдісінің басты кезеңі бағалаушы мен бағаланушы арасындағы кері байланыс болып табылады. Осы жерге тоқталсақ, бағалау мен бағаланушының арасындағы кері байланыс. Яғни жаңағы оқушыға өзіміздің өткен тақырыбымызды сұрақ жауап арқылы, немесе оқушының жаңағы алдын ала дайындап келген пәнін білмеген тұстарын сұрау арқылы ұстазбен кері байланыс туып отырады екен. Оқушы да мұғалім ұстазға сұрақ қойылады, ұстаз да оқушыға жаңағы қолындағы әртүрлі жасап әкелген көрнектіліктері арқылы, карточкалар арқылы оқушыларды бағалауға болады екен. Яғни мұғалім ғана емес, оқушы да жақын арада не жасау қажеттігін нақты түсінуі керек дейді. Яғни келесі сабақтарда алдын ала енді келесі сабақта оқушы да енді осыдан кейін не жасаймыз, қалай, қандай бағанды орындасам, қандай шарттым жердегі орындасам, ережені қандай балаламын, қандай жауап берсем, қандай баға алаламын деген өзінің жаңағы алдын ала бағасын өз деңгейінде біліп отырады. Қабілеттерін, өз қабілеттерін жаңағы бағалауда оқушыға нақты рөлдік үлгі болады. Яғни оқушының өзінің ерекшелігіне байланысты, өзінің берген жауабына байланысты әділ бағаланады деген деп ойлаймыз. Келесі, осы қандай талаптары бар енді, осы критериалды бағалаудың қандай талаптары бар? Критериалды бағалау оқыту мақсаттарын
мақсаттарына негізделуі керек. Және оқыту үрдісінде мұғалім, оқушылар назарын үнемі аударып отыру керек. Бірінші бұл. Екінші, критериалды бағалау оқушылардың оқу жетістіктеріне бағыттала отырып, оқуды, мақсатты, бағалауды ашық етеді. Яғни, оқушының жаңағы берген жауабына қарай байланысты, ол өзінің бағасын әділ алады деп ойлаймыз. Бағыттайды әділ алуға. Критериалды бағалау оқушылардың түсінікті болуы керек. Критериалды бағалау оқушыларға түсінікті болуы керек. Яғни, жаңағы бұл өтілген сабақта нені білдім, нені білгім келеді, нені білемін деген сияқты сұрақтарға жауап беріп, оқушы өзінің жаңағы жүргізген оқушы өзінің өткен тақырыпты толық меңгергенін немесе меңгермегенін білуге болады. Оны сіздер қазіргі құрметті ұстаздар өздеріңіз білесіздер. Осы кейінгі 5 жыл кейінгі жылдары, соңғы жылдары оқытылып атқан жаңағы бағалаудың әртүрлі критериалдарын сіздер бағалап жүрсіздер деп ойлаймын. Бағалау критерийлері тексеру жұмыстарының орындалудан бұрын хабарлануы, түсіндірілуі керек. Яғни, бірінші тексермес бұрын сіздерге жаңа мысалы тест болатын болса, сіздерге осындай тест болады, немесе осындай қазір мына жұмысыңызға мынандай бағасы қойылады деп айту керек. Сондықтан бұл оқушыларды пәнге деген қызығушылығын арттыру мақсатында. Бағалау критерийлері мүмкіндіктерін оқушылармен бірге дайындалуы, жасалуы керек. Яғни, бұл жерде де бағалау критерийлерінің мүмкіндіктері. Бұл жерде жаңа оқушылармен бірге жасалуы керек деген оқушылар нені, тағы қайталап айтамын, жаңа нені білемін, нені білгім келеді, нені білдім деген сияқты сұрақтарға жауап беру арқылы оқушы өзінің білмей қалған, түсінбей қалған жерлеріне сұрақ қою арқылы сан келеді. Енді критериалды бағалаудың тәжірибелік маңызы қандай? Яғни, оқушылардың өздері емес, тек жұмыстары бағаланады. Оқушы жұмысы оларға алдын ала белгілі дұрыс жасалған жұмыс үлгілерімен салыстырылады. Осы критериалды бағалаудың тәжірибелік маңызы қандай? Оқушылардың өздері емес, тек жұмыстары бағаланады бұл жерде. Оқушы жұмысы оларға алдын ала белгілі дұрыс жасалған жұмыс үлгісімен салыстырылады. Оқушыларға белгілі сол арқылы қиналмай есептеу жасай алатын және ата-анасына хабарлай алатын баға шығарудың нақты алгоритмі ұсынылады. Яғни, бағалау критерийлері оқу мақсаттарының нақты көрсеткіштері болғандықтан не оқып ерілсе, тек соны ғана бағалай алады. Енді бұл жерде келесі айтатынымыз, бұл критериалды бағалаудың қандай пайдасы бар, қандай ерекшелігі бар, қандай пайдасы бар деген сұраққа, яғни критериалды бағалаудың пайдасы ұстаздар үшін, мұғалімдер үшін, оқытудың сапалы нәтижелерін алуға мүмкіндік беретін бағалау критерийлерін жасауға, яғни оқудың сапасын. Сапа дегенде өздеріңіз білесіздер, я. Өз жұмысын талдау мен жоспарлау үшін жедел ақпарат алуға. Оқытудың сапасын жақсартуға. Әр оқушының жеке ерекшеліктері негізінде жеке оқу траекториясын құруға. Бағалаудың әр түрлі құралдары мен амалдарын тиімді қолдануға. Оқу бағдарламасы мазмұнын жетілдіру бойынша құнды ұсыныстар жасауға ұстазға осындай пайдасы бар екен. Келесі, оқушы үшінші критериалды бағалаудың қандай пайдасы бар? Яғни, өз түсінгендігін көрсету үшін түрлі оқыту стилдерін және ойлау әрекеттері мен қабілеттерін пайдалану. Яғни, оқушы өзінің түсінгендігін жаңа бізде мектепте мысал үшін
жай қабылдайтын оқушы бар. Тез қабылдап, тез ұмытып қалатын оқушы бар. Солардың ерекшеліктеріне байланысты, яғни өздерінің даму ойлау қабілеттерін пайдалануға бұл үлкен көмек көрсетеді. Бас критерий маңызын түсіну. Критерийдің басты маңызын түсіну, яғни оқушы алдын ала, яғни мен есепті. Бұл жерде жалпы бұл бағалаудың бір жақсы пайдасы, оқушылардың барлығы түгелдей сыныптағы сабаққа қатынасады. Біздің қанша жыл жаңа практикада мектептегі барып жүргендегі тәжірибемізден байқауға болады оны. Оқушылар жаппай барлығы бірдей бағаланады, және барлығы бірдей сабаққа өзін бағаланы үшін сабаққа қатысуға әрекет жасайды. Өзін және өзгелерді бағалай отырып, рефлексия жасауға тырысады, қатысады. Яғни өзін өзгелерді бағалау жанындағы оқушының, яғни өзіне деген метатанымы жоғарылайды десе де болады. Өз білімін нақты мәселелерді шешу, түрлі көзқарастарды жеткізу, сыни ойлауын көрсету үшін пайдалану. Яғни сыни тұрғыдан ойлау дегеніміз өзін өзі жаңағы, мысал үшін жақсы оқитын оқушымен, жаман қазір олай айтуға, жақсы оқитын оқушыменен, есепті жақсы өте жақсы шығаратын оқушыменен, орташа шығаратын оқушы қатар отыратын болса, ол жанындағы оқушыға есепті жақсы шығарып отырған оқушыға қарап, өзінің қызығушылығын артып, жаңағы топтау әдісінде бұл, арттырып, осы сыни тұрғыдан ойлауы күшейеді. Ата-аналар үшін пайдасы қандай бұл критерияда бағалаудың? Ата-аналар үшін пайдасы баланың оқу деңгейі туралы дәлелдемелер алып отырады. Яғни, әр күнгі сабақта ата-аналар өзінің балаларының қалай бағаланып жатқанын, жаңағы қандай дәрежеде жауап бергендігін, осы жаңағы баста айтып кеттім ғой, ережелерге байланысты өздері қолдана алады екен. Баланың оқудағы іргелеуін қадағалау. Оқуға деген қызығушылығын қадала, яғни оқуға баласы қандай оқып жатыр атана, әрбір атана өзінің баласы үшін қызығушылықтан тады, сондықтан баласының қандай жаңағы әртүрлі бағалаудың шкалалары болы алдын-ала белгіленген жаңа мектептің сол бойынша ол бағаланып отырады екен. Оқу барысында балаға қолдау жасау, яғни балаға сол өзінен алған мәліметтер бойынша ата-аналар сол қолдау жасап отырады. Енді критериалды бағалау жүйесі. Критериалды бағалау жүйесі бағалау функциялары болады бірінші. Бағалау функцияларына бұл мотивациялық, яғни ынталандыру, жігерлендіру деген сияқты. Тәрбиелік, дамытушылық, түзетушілік, ақпараттық, әртүрлі жерден ақпараттық жаңағы нелер болады, бағалау функциялар. Бағалаудың қағидалары, қандай қағидалары болады бағалаудың? Бағалаудың қағидалары әділдігі, шынайылығы, жүйелілігі және көрнекілігі. Көрнекілігі бағалаудың жаңағы неде көрініп тұрады екен. Критериалды бағалау ұғымы енді жалпы айтып кеттік, енді сол критериалды бағалау ұғымына лайт тұжымдама береміз. Енді осының бәрін қорытындылай келгенде, критерий дегеннің өзі мағынасы жалпы гректің критерион, пікір айту құралы деген сөзінен шыққан екен. Критерион пікір айту деген құралы сөзінен шыққан. Соның негізінде баға берілетін белгілі бір нәрсені анықтау немесе бағалау пікір беру өлшемі болып табылады. Критерий дегеннің өзі жалпы қазақшаға аударғанда мағынасы осындай болып келеді екен. Критериалды бағалау жүйесі форматипті ағымдық қалыптастырушы бағалау болып, және суммативті қорытынды жиынтық бағалау болып екі түрге бөлінеді екен. Қазіргі кезде бұл форматипті бағалау, ағымдық бағалау дегеніміз бұл жаңағы сыныптағы күнделікті оқу барысындағы игерілетін білім менен біліктің ағымдық деңгейін анықтау. Яғни форматипті бағалау қорытынды бағаға әсер етпейді. Бұлар тек баланың білім игерудің бастапқы кезінде жиі болатын қателесуден қорықпауына ықпал етеді.
Ал суммативті бағалау дегеніміз, бұл оқу материалдарының белгілі бір бөлігін, тарауын, тақырыбын жаңағы аяқтағанда алдын ала біліммен қалыптасқан оқу дағдыларының деңгейлерін анықтау. Яғни тексеру жұмыстары үшін қойылатын суммативті бағалар белгілі бір кезеңдегі 90-да мысал үшін жыл бойындағы қорытынды бағаны шығару үшін негіз болып табылады екен. Қорытынды бағаны шығару үшін негіз болып табылады екен. Осындай бағалар. Енді бұның қолданылуы. Қолданылуы негізгі бағалауда барлық критерийлер барынша қолданылуы керек. Мысал үшін критерий оқушының жас ерекшелігінің бағдарламаға сай алынады. Жас ерекшеліктерін жаңа. Әрбір жетістік балмен және дескрипторлар арқылы белгіленеді. 90 соңында әр критерий бойынша негізгі бақылаудан алынған орташа бал есептелінеді екен. Критерийлі бағалау жүйесі, қалыптастырушы бағалау, оған оқытуды түзету, кері байланыс, оқытып үйрету, мәлімет жинақтау, яғни мәліметтерді талдау, қорытынды пікір арқылы жиынтық бағалауға келіп, сосын баға қою арқылы жалпы бағаны жиынтық бағалау нәтижесінде баланың жалпы 90-дық жаңағындай жылдық бағалары шығады екен. Келесі осы критериалды бағалау құраушылары, мысалы үшін бағалау парағы, тақырып бойынша өз білімін, білігін өзі бағалау парағы болады. Бағалауды тапсырмалары, мысалы үшін сынақ, есеп, эссе, тәжірибелік жұмыс, тест, жоба, қорғау және тағы басқалар жатады екен бұған. Енді осының рубрикаларына жетістіктерді көрсете отырып, бағалау критерийлері мен мазмұнын сипаттау, жан-жақты мазмұнын жан-жақты сипаттау жатады екен. Келесі, бағалау тапсырмаларының түрлері, бағалау тапсырмаларының қандай-қандай түрлері болады. Сынақ, тест арқылы, бақылау, жазғыру арқылы, және тексеру жұмыстары да жатады екен осы. Зерттеу, практикалық және зертханалық жұмыстары, егер бұл физика жаңағы химия пәндері болатын болса. Ал шығарма, эссе, баяндама, хабарлама жасау, осының барлығы бағалау критерийлерінің түрлеріне жатады екен. Әртүрлі тапсырмалар әртүрлі құзыреттіліктерді қалыптастырады. Бұны қалай түсінуге болады? Әртүрлі құзыреттіліктерді, яғни жаңағы бұның әрқайсының өзінде жаңа бақылау жазған кезде ол да оқушының мысалы математика пәнінен жаңа әртүрлі логикалық есептерді беретін болсақ, ол жерде оған жауап беру арқылы оқушы өзінің логикалық ойлау қабілетін дамыту арқылы өзінің жеке тұлға ретінде қалыптасуына да көп көмегін тигізеді. Критериалды бағалаудың енді осы жалпы негізгі маңызы, басты маңызы, бұл бағаның әділдігіне ықпал етеді. Яғни баға неғұрлым әділ бағаланады. Яғни оқушы өзінің білгенін қазіргі кезде баяғы дәстүрлі әдіс арқылы дәрісті оқу берілгенін айтып, баяғы дәстүрлі сабақта күнделікті тек қана ұстаз сөйлейтін болса, қазіргі кезде оқушыны, неғұрлым оқушыны көп сөйлету арқылы топтау, жұптау, әртүрлі әдістер бар ғой. Сол арқылы жаңадан шыққан жеті модульді кіріктіру арқылы оқушыларға неғұрлым сабақты көп кіріктіретін болсақ, оқушылар соғұрлым сабақты жақсы түсінеді деп ойлаймыз. Бұл жерде оған біз алдыда әлі бұл модульдерге де жаңағы топтау, жұптау жұмыстарына да алдыда тоқталатын боламыз. Осы бағаның әділдігіне ықпал етеді, білім беру сапасын арттырады, яғни бағаланудың бәріне түсінікті етеді, бағалауды бәріне түсінікті етеді, оқуға деген уәжді арттырады дейді, ынталандырады, пәнге деген қызығушылығын арттырады, өз еңбегіне жауапты болуға тәрбиелейді. Жаңағы айтылғандардың барлығын қорытындылай келе, мынандай 5 түрлі ойлаудың 5 гүлі стратегиясы бойынша бүгінгі жұмысымызға мынандай рефлексия жасап көрейік. Рефлексия дегеніміз жаңағы кері байланыс, тоқ сары немесе қызғылт сары гүл ақпарат болып есептелді. Не білдіңіз? Бүгінгі біздің оқыған дәрісімізден сіз не білдіңіз, нені ұқтыңыз, нені білгіңіз келеді?
ақпаратты қалай аламыз деген сұрақтарға жауап беру болсын. Ал қызылгүл бұл сезім, интуиция. Яғни семинар атмосферасы сіздерге, осы оқылған дәріс атмосферасы сіздерге қалай әсер етті. Сіздерге қандай сезім туғызды, осы бағалау критериялары арқылы жаңа қандай әсер алдыңыз осы оқылған. Сары гүл позитив. Яғни осы сабақ оқылған дәріс, семинар жұмысында сіз қандай жетістерді атап көрсете аласыз. Бұның пайдасы критериалды бағалаудың қандай ерекшелігі бар, қандай пайдасы бар, қандай жаңағы бізге түсініксіз жағдайлары бар. Соны атап өтуіңізге болады. Жасыл гүл креативтілік. Яғни жұмыс барысында сіз қандай жаңа идеяларға келдіңіз. Осы дәрісті тыңдап отырған кезде сіз қандай жаңа идеялар өзіңіздің қандай идеяларыңызды қосып айта аласыз. Қызыл гүл үрдісті басқару. Ол дегеніміз сіз қандай жалпылауға келдіңіз. Сіздің өз ойыңыз жеке. Осы семинар жұмысына кейін сіз өз жұмысыңызды қалай жоспарлайсыз. Яғни осы оқылған дәрістен кейін осы критериалды бағалауды қолдану арқылы сіз өзіңіздің алдыңыздағы сыныптағы оқушыларыңызды қалай бағалауға бағалауды жоспарлайсыз, соны жазсаңыз. Бұл тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.